жамбыл облысында әскери бөлімдегі жарылысқа байланысты қорғаныс министрі нұрлан ермекбаев пен төтенше жағдайлар министрі юрий Илен оқиға орнына барды министрліктің арнайы комиссиясы құрылды Бербек сапарбаевтың басшыларымен де байзақ ауданында жедел штаб жұмыс істеп жатыр нұрлан ермекбаев жамбыл облысының әкімімен төтенше жағдайлар министрімен мемлекеттік органдардың жедел штаб басшыларымен кеңес өткізді оқиға салдарын жою үшін барлық мемлекеттік органдар оның ішінде қарулы күштер бөлімшелерінің төтенше жағдайлар департаментнің ішкі істер әкімдіктің медициналық мекеме қызметкерлері жұмылдырылған қорғаныс министрлігі баспасөз қызметінің хабарлауынша әскери бөлімнің инженерлік оқ дәрілер қоймасында жарылыс тоқтатылғанымен өрт әлі жалғасып жатыр